Мама, тұршы деймін, мама, қарным ашты. Бояуы оңған футболкасының жағасындағы жыртықтан бұғана сүйегі ырсиған кішкентай Асқардың анасын жұлқылап отырғанына біраз болды. Кірі баттасқан көк диванның үстінде жұқа көрпешемен басын бүркеп жатқан шешесінің қыбыр етер сыңайы жоқ. Мама деймін. Қорс-қорс жылаған бала әлсіз қолдарымен жамылғыны тағы жұлқылады. Қарным ашты ғой. Бар шәрі. Темекі мен арақтан уланған дауыс барқ ете қалды. Асқар қуанып кетті. Маматай, тұрш. Анасы жамылғыны әзер ашып, ісіктен кілкіп тұрған қабағының астындағы көзін әзер ашқан күйі бұған қараған. Көгілшім тартқан жүзі де, кіреукіленген көзі де жиіркеніштеді. Жоғал дедім. Шешесі көрпені қайта бүркеніп алды. Жыламсыраған Асқар орнынан тұрып ас үйге беттеген. Шешесін енді мазаласа таяқ жері анық. Оңдырмайды. Өткенде бос шишамен ұрып жіберіп басының қанын судай ағызған. Стақандар, тұқыл шашылып жатқан, дастарханы жұлым-жұлым үстелге телміре қарап бала біраз тұрды. Сосын шпроттың бос қалбырын алып, саусағын ішіне жүгіртіп жалады. Май дәмінен басқа түк шықпады. Түбінде қалған жұрнақты түнде өзі жалап жұқтап қойған еді. Нан қиқымын да саусақпен теріп жеген. Тіпті еденге түскен қоқымды да алақанымен сыпырып аузына салған. Ол су ішпекке бұрылды. Аттай берді де кілт тоқтап не екені белгісіз тоңазытқышты ашты. Мұнда түк жоғын ол біледі. Жарық қиылған 3 айдан бері де үңірейіп, ішінен күлімсі иіс мүңкіп тұрған тоңазытқышқа біраз қарап тұрды да жаба салды. Сосын шүмектен ұрттап су ішкен. Көкқарын болып көп ішкеннен су дәмінен де жүрегі айнитын болған. 1-2 ұрттады да қойды. Ортаңғы бөлмеге қайта келіп сопиып тұрды да қойды. Дядя Генаны тауып алсам бекен деген ой жылт еткен. Тез айныды. Дүкен маңынан шықпайтын Гена тиын тебен тапса тек қана ара алады. Оның шын аты Ғалым екенін бертінде естіді. Көрші подъезде тұратын еркек мұнда жиі келеді. Жалпы келетіндер көп. Сол Гена бірде анасымен ішіп отырып мұны еркелеткені бар еді. Үстіне балық салып бір тілім нан берді. Тәтті суынан құйып берді. Қолыма қарға тышты деп Гена ағай лепіріп отыратын ондай күндер сирек те болса болып тұрады. Ал басқа уақытта жолауға болмайды, оңдырмайды. Ты что закуску в хавчик превращаешь деп айғайлап, құлағын бұрап, арық қабырғасынан мытап-мытап жібереді. Қолы тастай өзінің. Асқар сонда да оның келгенін тілейтін. Тіске басарынан 1-2 асаса да жанға қуат. Есік алдындағы қоқыстың да қожайыны сол Гена. Ақтарып жатқандардың үстінен түссе сабап тастайды. Осы маңдағы әр үйдің контейнерлерін бір-бір Гена қорып жүр. Асқар кейде түн ортасында барып ақтаратын. Қараңғыда бір нәрсе табу қиын. Өткенде көгеріп кеткен бір шұжық тапқанына қуанып тоя жебеді. 1 сағаттан кейін іші бүріп, көзі аларып, дүние шыр айналды. Аузына сасық дәм келіп, жүрегі көтерілді. Айналасын құсықпен нәжіске былғап, 5 күн сұлық жатты. Дәрменсіздіктен кранға жетіп қара суда ұрттай алмады. Шешесі тек 3-ші күні 2-3 адаммен бірге келіп еді. Шала мас екен. Басымнан сипар деп еді, керісінше болды. Өйттің баласы, үйдің үшін боқса ыстыпсың деп талмаусырап жатқан мұны 2-3 мәрте қойып жіберген. Асқар соққыны сезбеді. Шешесі болса қасындағыларға ыржалаңдап, бала ғой, кейін жуып алармын, жүріңдер ана бөлмеге барайық деп ас үйге кіріп кетіп есікті жауып тастаған. Мұның қайта-қайта су сұраған әлсіз үнін естімеді. Бұл аздап әл жиып, орнынан көтерілген кезде де шешесі үйде жоқ еді. Сол дерт мұны қатты әлсіретті. Еті қашып, өңі сарғыш тартты. Іші тоқтамайтын болды. 5-ші сынып оқуы тиіс баланың түрін қараған адам 2 әлде 3-ші сыныптың оқушысы екен деп ойлайды. Асқар ілби басып есікке беттеді. Бірден шығып кетпей аяқ киімге арналған жәшіктің үстіне отырды. Қайда барады? Мұны көршілер де жақтырмайды.
бәрі сұстанып жиіркене қарайды. Көре қалса айналып толғанып азын-аулақ азық беретін, жұма сайын шелпек пісіріп Асқарға ұстататын жалғыз алтын апа бар еді. Өткенде өліп қалды. Есік алдына көп адам жиналды. Құран оқыды. Сол күні Асқар көп жылады. Неге екенін білмейді. Солқылдап, еңіреп, өз-өзін тоқтата алмады. Ақ сары ет жеңді, жүзінен жылылық есіп тұратын, басынан аппақ орамалын тастамайтын, сол кемпірмен бірге мына әлемнен мейір де кететінін кішкентай жүрегі сезгендей екен. Алтын апаның үйін қызы мен күйеу баласы тез сатып жіберді. Бір қара шұбар аға алған. Келгеннен бұған тиісті. Қай кезде көрсе де, мен сені милицияға өткізем, жоғал, деп жекиді де жүреді. Қарны үлкен әйелі де осылар-ақ подъезді састып болды деп шапылдайды. Шешесіне бәрібір елемейді, келістіріп бір боқтайды да жүре береді. Ал Асқар дәлізге шығуға қорқатын болды. Есіктен аттап басса, аулақтау кетуге асығады. Әкем болса ғой, ана қара шұбардың тұмсығын бұзар еді дегенді жиі ойлайды көше кезіп бара жатып. Асқар 2-ші сынып оқып жүргенде бұлардың отбасы бақытты еді. Әкесімен паркке баратын, мұны мойнына отырғызып алып хайуандарды көрсететін, балмұздақ кола әперетін, мамасы мен папасының ортасында ұйықтайтын. Мұғалім отбасыларың туралы айтыңдар деп сұрағанда, менің папам ең күшті, мамам ең сұлу дегені әлі күнге Асқардың есінде. Үзілісте балалар, сенің емес, менің мамам сұлу деп ұзақ таласқан. Рас, ол кезде мамасы өте сұлу еді. Одан кейін ұрыс. Күнде мамасы ұрыс шығаратын болды. Папасы да Мұрат деген біреуді айтып түтігіп сөйлейтін, түрі жаман болып кетуші еді. Одан кейін папасы үйге қонбайтын болды. Тек жексенбі күндері келіп, мұны құшақтап бетінен сүйіп кететін. Қыдыртайын десе мамасы жібермейді. Бір күні Мұратты көрді. Ол өзі үйге келді. Мамасы екеуі құшақтасып сыбырласа беретін. Асқардың жын ұстайтын, қызғанатын. Мұраттан аулақ жүруге тырысты. Оның да мұны еркелете қойғаны шамалы. Бірде шалбарын жыртып қойған үшін мамасы ұрысты. Мұрат белдікпен ұрды. Денесі тыз-тыз еткен сайын бақырып жылаған бұны жұлқып анадайға атып жіберді де, өшір үніңді, өлтірем күшік деп айғайлады. Бұл мамасына тығылып еді, ол араша түспеді. Мұрат тағы да ұрды. Сосын белдікті былай тастап, мен сені нағыз еркек қыламын, түсіндің бе? Деп жүзіне үңіле қарады. Түсіндің бе деймін? Бұл иә деп жылай берген. Кейін осыны іздеп келген әкесіне айтып еді, папасы ашуланып шыға келді. Үйге қарай жүгіріп есікті солқылдата ұрды. Жүгіріп шыққан Мұратты тас еденге атып ұрып, сен бе еркек? Тағы ұрсаң қаныңды ішемін деп тепкілеп еді. Мамасы шыр-пыр болып араша түсті. Асқар болса әкесіне сүйсіне қарап тұра беріпті. Мұратты күшті батыр деп ойлайтын. Үлкен адамның балаша бақырғаны қызық екен. Құдды бір тиіп кетсең бақырып жылайтын Сәтбек сыныптасы секілді. Папасын түйгіштеп жүрген мамасын түсіне алмады. Жылауық Мұратты қайтеді екен. Тез арада полиция келіп папасын алып кетті. Ал бұл сол үшін өлімші болып таяқ жеді. Мамасы, сауап болды, жында кеңе үйдегіні неге айтасың? Деп жайбырақат тұра берген. Сол төбелестен кейін папасын көрген жоқ. Көп ұзамай үйде тағы ұрыс шыға бастады. Кет салдақыңа, деп мамасы шапылдайды. Сендей қатын көп, деп Мұрат зіркілдейді. Ақыры ол кетіп қалды. Бұл Асқар үшін ең қуанышты күн еді. Мұрат келсе әкем қайтып келеді деп ойлайтын. Олай болмады. Мамасы құрбылармен шарап ішетін болды. Күнде болмаса да күнара жиналып ішеді. Ол күндерге әрине Асқардың өкпесі жоқ. Тәтелер әдемі еді. Бұған кәмпит, киндер сюрприз әкелетін, дастархан да мол болатын. Кейін тәтелер келмейтін болды. Мамасы да жұмысқа бармайтын болды. Түске дейін ұйықтайды. Ал кешкісін дядя Гена секілділер келеді. Ішеді. Келер күні түске дейін ұйықтайды. Мамасы бұның мектепке бармай қалғанын да білмейді. Мұғалімі іздеп келіп,
үйдің сықпытын көріп, бұл баланы приютқа өткізу керек деп кеткен. Одан кейін полиция киімін киген бір тәте екеуі келіп, мұның жылағанына қарамастан көлікке тиеп әкетті. Полиция тәтенің мектеп жанындағы бөлмесіне апарып, қағаз жазып жатқан кезде Асқар қашып кетті. Түн ортасына дейін үйіне жоламай, жақын маңдағы шоқ ағаштың арасында жасырынып отырды. Түнде бұқпайтайлап басып үйіне келсе, есік ашық, мамасы ашық-шашық ұйықтап жатыр екен. Үстіне одеяло жапты да қатты құшақтап, бұл да ұйықтады. Асқар бұдан кейін де бірнеше рет қашты. Ақыры инспектор тәте де шаршады ғой деймін, тиіспейтін келмейтін болды. Асқар орнынан тұрып есіктен шықты. Подъезд іші ала-көлеңке салқын екен, ауасы да таза. Баспалдақтарды санай басып далаға беттеді. Темір есікті шалқасынан ұстап тұрып, бұталардың арасынан сығалаған күнге қарап тұрды да жүріп кетті. Үміт жоқ, әйтеуір сүйретіліп жүріп келеді. Үйістіп қатарлас тұрған екі үйдің алдын кесіп өтті. Контейнерлер жаққа қарап еді, үйіліп, шыбыны құжынап, маңы ыбырсып жататын темір қораптардың бәрі бос екен. Қоқыс шығарушылар алып кеткен болар. Дүкен жақта Гена да көрінбейді. Асқар бос тұрған темір әткеншекке барып отырды. Папасы бар кезде әуелетіп ойнатушы еді. Қазір зауқы жоқ. Баяу ғана ырғалып, көзімен жер шұқып отыра берді. Оң аяғының ұшымен құмдауытты сызады. Кенет құм арасынан бірдеңе жылт еткендей болды. Сап-сары. Тез қимылдап іліп алған. 100 теңгелік екен. Баласын ойнатқан бір адамнан түсіп қалдау, жүрегі тулап сала берді. Алақанындағы 100 теңгелікті әлемнің тұтас байлығындай қатты қысып, іздеп жүрген біреу-міреу жоқ бекен деп айналаға ұрлана қарап алды. Сосын мына жалғандағы ең үлкен қылмысын елге білдірмеу үшін орнынан баяу көтеріліп жылыстай берді. Жан-жағына жаутаңдап қарап, тағы бір үйдің ауласынан өтті. Содан кейін ғана деп шекесінен шыққан суық терді сыпырып тастады. Бір мезетте кері қайтқысы келді. Біреу ақшасын жоғалтып, балалары аш отырған болар. Бұл секілді көгерген шұжық жеп, ауыздарынан көбік ағып жатқан шығар. Асқар ойланып ұзақтау тұрып қалды. Жүрегі сыздады, басы айналды. Қойшы, деді бір уақытта күбірлеп. Кімді іздейді, кімге апарып береді? Біреу менікі еді деп алдап кетсеші. Неге екенін білмейді, жылағысы келді. Папасы елестеді. Саусағын безеп, ұрлық жасасаң аямаймын дейді. Қайтарып беремін, өсейін, жұмыс істеп бай боламын да сол кезде қайтарып беремін. Ұрыспашы пап. 100 теңгелікті сығымдаған Асқар өзінің күбірлеп тұрғанын сезбей де қалды. Сосын дүкенге қарай беттеді. Бір бөлке нан алып, сумен жесем деген тәтті ойы бар еді. Жете бере кілт тоқтады. Әлдене есіне түскендей қалтасын ақтарды. Өңі қуарып кетті. Бұрыла сап кері жүгірді. Үйге қарай құстай ұшып келе жатқан Асқар өзіне мұндай күштің қайдан біткеніне қайран қалды. Жеп-жеңіл. Баспалдақтан тез көтеріліп үйге кірерде тоқтады. 100 теңгелікті аяқ киімінің табанына салды. Сосын есікті еппен ашып, ақырын басып, төрде тұрған шифонерге беттеді. Тартпадағы ескі альбомды сілкілеп еді, бірнеше суретпен бүктелген қағаз түсті. Бар екен. Математика дәптерінің ортасынан жұлынған парақта жазу бар еді. Ол жазуды Асқар бірнеше қайтара бастырған. Тек бірінші жолы көмескіленіп кетіп, нақтылай алмаған. Көп ұстай берсе қағаздағы сия да өшіп кететін сияқты, парақты уысынан шығармай жүрген кезде білмеп еді. Балам, деп еді әкесі бір қыдыртып жүргенде. Балам, мына қағазды жоғалтпа. Менің туыстарым осы ауылда тұрады. Мен кетсем сол жаққа барамын. Тірі болсам, аман болсам адаспаспыз. Ал әлде қалай күн туып жатса, туыстарың осында екенін біліп жүр. Сақта, өзекке теппейді. Өскенде іздеп тауып аларсың. Үйге келген соң қағазды анасына көрсетпей, әр жерге тығып жүрді. Түнде қолына ұстап жататын. Сөйтсе сиясы кете бастапты. Бастырды. Әкесінің жазуын сүйсіне отырып қайта жүргізіп шықты. Тек бірінші жол. Атырау меді, Маңғыстау ма, ұмытып қалғанын қарашы.
Асқар селк ете қалды. Дивандағы анасы аунап түсті. Жалт бұрылып еді, анасы бұған сығырая қарап жатыр екен. «Мама, қарның ашты ма? Не, тамақ сатып әперейін деп пе едің?» Анасы көтеріліп отырды. «Былшылдамай ана бөтелкелерді қарашы, түбінде бірдеңе қалмап па?» «Мама, менің қарным ашты, тамақ жейікші». «Сен жалмауызақ тоймайды екенсің, мені жұтпай тоймайсың сен». Баланың ызыңын көтере алмаған шешесі айналасын сипақтап лақтыратын бір нәрсе іздей бастап еді, Асқар сыртқа зыта жөнелді. Далаға шығып, аяқ киіміндегі ақшаны алды да асығыс сұға салып қайта жүгірді. 100 теңге тапқан тұста әткеншекке сүйеніп, шылым шегіп екі адам тұр екен. Олардан секемденіп орағыта қашты. Жүгіріп барады. Жүгіріп емес, құстай ұшып барады. Бір уысында ақ парақ, бір уысында ақша. Қос алақаны күйіп кетердей.